Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Ахмет Байтұрсынұлы ұсынған төте жазу. Бүгінгі сабақта араб жазу реформалауға түрткі болған мәселелермен танысасыз, негізгі ақпаратпен көтерілген мәселелерді анықтайсыз, автордың тілдік қолданысы арқылы астарлы ойды табасыз. Оқушылар, енді менімен бірге экрандағы Ахмет Байтұрсынұлының мына бір сөзін мұқият оқыңыздар. Әуелі әліфті тегіс жатқа оқытады, және де оқытқанда әрбір харфтың өз үнімен оқытпай әліпбиде қалай аталса, сол атымен әліп би, ди, си, мим, ха, дал дегізіп оқытады. Соны оқытып болған соң астын, үстін, үтірін оқытады. Мұны оқытқанда да харфтың өз дауысын оқытпай, бисін ба, тысын та, сысын са дегізген соң, харфтың анық дауысы қалай екен білмей, баланың басы қатады. Я, расымен, жазу дегеніміз әрбір халықтың рухани деңгейі мен мәдени мұрасын көрсететін негізгі құрал. Осы құралды ұлттық деңгейге көтеріп, оқушылардың өз ана тілінде сауат ашу үшін Ахмет Байтұрсынұлы жан аямай еңбек етті. Олай болса, дәстүрлі араб жазуын реформалауға түрткі болған негізгі мәселелермен танысып алайық. Біріншіден, бір дыбысты жазу үшін бірнеше әріптер пайдаланылатын. Екіншіден, сөзді жазғанда оның тек дауыссыз дыбыстары ғана таңбаланатын да, дауыссылары жазылмаған сөздің мағынасын түсіну қиындық тудыртатын. Үшіншіден, араб әліпбиінде дауысты дыбыстарды белгілейтін таңбалар саны үшеу ғана болғандықтан, бұл таңбалар 9 дауысты бар қазақ тілі үшін жеткіліксіз болды. Төртіншіден, мұсылманша сауат ашу әдісінде әріптердің таза араб тіліндегі дыбысталуы мен айтылуын жаттау мен ұзақ уақыт кететін. Бесіншіден, ол кездегі жазба тілдің құрылымында араб, парсы, ескі тілдің сөздері көп қолданғандықтан қалың бұқараға емес аз ғана топтың мүддесіне қызмет ететін. Дәл осындай қателіктерден кейін Ахмет Байтұрсынұлы бұл істің халықтың сауат ашуын тежейтінін түсінеді. Осыдан кейін 1910 жылдан бастап араб жазуын қазақ жазуына жақындастырып, ыңғайластыруды көздейді. Сондықтан да Ахмет Байтұрсынұлы араб жазуын реформалаған кезде келесі мәселелерді басты назарға алды. Біріншіден, араб әліпбиін қазақ тілінің дыбыстық жүйесіне сәйкестендіріп, қосымша таңбалар ендіру. Екіншіден, араб әліпбиіндегі қазақ тіліне сәйкес келмейтін басы артық әріптерді қолданыстан шығару. Үшіншіден, араб жазу заңдылығына тән харакат, таштит, сукун, тануюн сияқты диакритикалық белгілерді қолданбау. Төртіншіден, үш дауыстыға ғана негізделген араб әліпбиіндегі дауыстылар жүйесін қазақ тілінің үндестік заңына сәйкестендіріп, дәйекше арқылы беру. Бесіншіден, ұзақ ғасырлар бойы ескі тілде қызмет етіп, бөтендік сипатта болған жазу жүйесін барша қазақтың түсінікті сөйлеу тіліне бейімдеп негіздеу. Оқушылар, сіздерге төте жазуға келу тарихы түсінікті болса, келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Сөз жұмбақты бірге шешуіміз керек. Бірінші сұрақ, төте жазуды ұсынған қандай ғалым? Екінші сұрақ, Ахмет Байтұрсынұлы қандай грамматиканың негізін салды? Үшінші сұрақ, Орхон Енисей ескерткіші қай халықтың мұрасы? Төртінші сұрақ, Орхон өзені бойынан қандай ежелгі түркі жазба ескерткіші табылды?
Жауаптарыңыз дайын болса, экранға назар аударыңыздар. Төте жазуды ұсынған Байтұрсын ұлы. Ахмет Байтұрсын ұлы төл грамматиканың негізін салды. Орхон Енесей ескерткіші түркі халықтарының мұрасы. Орхон өзені бойынан күлтегін ежелгі түркі жазба ескерткіші табылды. Олай болса, келесі тапсырмамызға көшейік. Мәтінді мұқият тыңдап, негізгі ақпараттарды анықтаңыздар. Ахмет Байтұрсынұлы қазақ мәдениетінің тарихында үлкен бір дәуірді алып жатқан алып тұлға. Ол өзінің Құдай берген талантын туған халқына деген сүйіспеншілікпен суғарып, толассыз еңбекпен шыңдаған қайсар да қаһарман ғалым. Ахмет Байтұрсынұлы қараңғылық тұңғиығынан жарық жұлдыздай жарқырап шығып, айналасына нұр, шуақ себумен өткен ағартушы. Не оқыту жүйесі, не өзіндік жазуы қалыптаса қоймаған, мал соңына ерген, мал мен бірге ұйықтап, мал мен бірге жусаған, қалың ұйқыдағы халқының қамын жеп, сауатын ашпақ боп, сары масадай ызыңдаған үлкен ақын, тілімдеп түн ұйқысын төрт бөлген талантты тілші, шебер аудармашы, түркі тілдес халықтар тұлға тұтқан түрколог, қоғам ісіне араласқан мемлекет қайраткері. Бұл санамалап отырған атақ, дәреже, лауазымдардың өзінен өзі келмегені мәлім. Ол талмай ізденіп, тамаша туындылар берген. Өмірдегі өзінің басты мақсатын туған халқына қызмет ету деп түсінген Ахмет Байтұрсынұлы небір тар тайғақ кешулерден өте келе тамаша еңбегімен қазақ халқының ары мен ұятына айналған өте күрделі де көсем тұлға. Жауаптарыңыз дайын болса, экранға назар аударыңыздар. Мәтіндегі негізгі ақпараттар. Туған халқына деген сүйіспеншілік, халқына қызмет ету, көсем, тұлға. Келесі тапсырма оқушылар, негізгі ақпарат арқылы көтерілген мәселені анықтауымыз керек. Біздегі негізгі ақпараттар туған халқына деген сүйіспеншілік, туған халқына қызмет ету, көсем, тұлға. Жауаптарыңыз дайын болса, көтерілген мәселені бірге қарайық. Мәтінде көтерілген мәселе оқыту жазу жүйесін қалыптастыру. Ахмет Байтұрсынұлы жақсы әліпбиде мына қасиеттер болу керек дейді. Тілге шақ, жазуға оңай, баспа ісіне қолайлы, үйренуге тез болатындай қасиеттері болуы керек делінеді. Олай болса, келесі тапсырмада автордың тілді қолданыс арқылы астарлы ойды анықтаңыздар. Жауаптарыңыз дайын болса, экранға назар аударыңыздар. Біздегі астарлы ой халықты білім алуға, сауат ашуға шақырған. Сонымен бүгінгі сабақты қорытындыласақ, біз сіздермен Ахмет Байтұрсынұлының араб жазуын өзгертудегі басты себептермен таныстық. Мәтінді тыңдай отырып, негізгі ақпаратты сұрыптап, көтерілген мәселені анықтадық. Автордың тілдік қолданысы арқылы астарлы ойды таптық. Сөз соңын Ахмет Байтұрсынұлының мына бір ұлағатты сөзімен аяқтағым келіп отыр.
Білім бір құрал. Білімі көп адам, құралы сай ұста секілді. Не істесе де келістіріп істейді. Сондықтан да құрметті оқушылар, білім жолында аянбай еңбек етейік. Келесі сабақта жолыққанша. Здравствуйте! Тема сегодняшнего урока имеет практическую направленность, и знание ее необходимо каждому современному человеку. Тема урока – деловые бумаги. Сегодня мы узнаем, что такое деловые бумаги, как правильно составлять деловой документ, научимся писать автобиографию, определять стилистические и языковые особенности официально делового стиля. Обратите внимание на ключевые слова урока. Автобиография, заявление, резюме, характеристика, письмо, документ. К какому стилю относятся данные слова? Правильно, к официально-деловому стилю. Составляя документ, мы с вами используем официально-деловой стиль. Официально-деловой стиль охватывает область юридических, административных, дипломатических отношений. Его основное назначение – это информация, сообщение. Он употребляется при написании различных документов, инструкций, уставов. Слова в нем используются в прямом значении, чтобы предупредить их неправильное толкование. Уточним значение слов «официальный-деловой». «Официальный» – должностной, правительственный, связанный с выполнением государственных функций. Деловой – прилагательное, по значению связано со служебной деятельностью, работой. Далее нам будут необходимы следующие выражения. Клише или языковые стандарты, готовые обороты, например, по истечении срока, в установленном порядке, обжалованию не подлежит. Речевые штампы, слова и выражения, утратившие эмоциональную окраску, например, рассмотреть под углом зрения. Эмоциональность – предрасположенность к испытанию живых эмоций, например, страх, радость – одна из форм эмоций. Экспрессия – выражение чувств, переживаний. Рассмотрим особенности официально-делового стиля. Задача официально-делового стиля – информация, сообщение. Сфера применения обслуживает область юридических, административных, дипломатических отношений, переписка граждан с учреждениями, а также учреждений друг с другом для составления государственных документов, указов, законов и деловых бумаг. Особенности – точность изложения, стандарт в оформлении деловых бумаг, краткость изложения, неличный характер – употребление глаголов в третьем лице множественного числа, обилие устойчивых оборотов, например, по истечении срока. Используется при составлении заявлений, расписки, доверенности, справки, объяснительной записки, докладной записки, характеристики, автобиографии, резюме, приказов, протоколов, деловых писем. Задание. Ребята, соотнесите термины и их значения. Проверьте себя. Заявление – письменная просьба о чем-нибудь, адресованная организации или должностному лицу. Расписка – официальный документ, удостоверяющий получение чего-либо – денег, документов, ценных вещей. Доверенность – поручение кому-либо определенных действий, передача определенных прав доверителя. Справка – документ, содержащий описание и подтверждение тех или иных фактов, событий. Объяснительная записка – документ, в котором работник или учащийся объясняет причины невыполнения какого-либо распоряжения. Резюме – один из видов характеристики, составляемый при поступлении на работу.
Приказ – вид правового акта, распорядительный документ, который издается по основным вопросам внутренней жизни учреждения. Протокол – документ, содержащий запись выступлений участников заседаний, совещаний, конференций. Рассмотрим особенности употребления языковых средств. Лексические, грамматические, синтаксические, речевые. Лексические – термины, стандартные обороты речи, штампы. Грамматические – отглагольные, существительные, нарушения, расторжения, взыскания, заявления, разрешения. Краткие прилагательные – должен, обязан, готов. Предлоги и союзы – в связи, ввиду того, что впоследствии. Синтаксические – много обособленных оборотов однородных членов предложения. Речевые особенности – отсутствие эмоционально-выразительных средств. Переходим к следующему заданию. Ребята, составьте глагольные словосочетания со словами. Должно было получиться: составить акт, объявить благодарность, оформить документ, сделать отчет, дать расписку, открыть счет, издать приказ, осуществить оплату, предъявить претензии, объявить выговор, написать заявку, поставить подпись, написать справку, предъявить требования, производить платеж. Молодцы, все правильно. В повседневной жизни каждому из нас нередко приходится сталкиваться с деловыми бумагами, поэтому нам необходимо научиться правильно составлять деловые документы. К наиболее распространенным деловым документам относятся заявления. Заявление о приеме на работу, об увольнении с работы, о предоставлении отпуска и так далее. Познакомимся с составными частями заявления. Адресат, заявитель, наименование документа, содержание заявления, дата слева и подпись справа. Сравните два заявления. Чем они отличаются друг от друга? Директору школы-гимназии номер 100, город Нур-Султан, Ивановой СС, ученика 8 А класса школы-лицея номер 55 Ахметова НН, проживающего по адресу город Нур-Султан, улица Достык, дом 15, квартира 84. Заявление. Прошу принять меня в 8 класс вашей школы в связи с переездом семьи на постоянное место жительства. 15 сентября 2009 года. Ахметов НН. Ректору педагогического университета Боярского Дмитрия Петровича, проживающего по адресу город Алматы, улица Шевченко, 15, квартира 20. Заявление. Прошу допустить меня вступительным экзаменом на филологический факультет по специальности иностранный язык. К заявлению прилагаю автобиографию, свидетельство об образовании за номером 17156 от 25 июня 2002 года, характеристику для поступающих в вузы, справку о состоянии здоровья, форма номер 286, 4 фотокарточки, 6 июля 2008 года. Боярский. Чем отличаются эти два заявления? Проверьте себя. В первом заявлении излагается причина просьбы, а во втором нет. Во втором заявлении есть приложение, то есть перечень прилагаемых документов, а в первом нет. Задание. Какие ошибки допущены в составлении второго заявления? Проверим. Правильно. Отсутствие фамилии, имени, отчества, адресата и употребление глагола в первом лице единственного числа. Ребята, вы обратили внимание, к заявлению прилагается автобиография. Давайте узнаем, что такое автобиография. Аутос сам, биос – жизнь, графо – пишу, описание своей жизни.
Автобиография – это официальный документ, в котором человек описывает свою жизнь и деятельность, пишется при поступлении в учебное заведение, на работу и так далее. В ней подробно излагаются основные важные моменты жизни и работы автора. В тексте автобиографии указываются следующие данные. Наименование документа автобиография, фамилия, имя, отчество автора, дата, место рождения, сведения об образовании, наименование учебного заведения, период учебы, краткие сведения о составе семьи, родителях и ближайших родственниках, фамилия, имя, отчество, дата рождения, место работы, учебы, адрес проживания, дата написания автобиографии и подпись автора. Переходим к следующему заданию. Какие ошибки в содержании, построении и языковом оформлении допущены в автобиографии? Автобиография. Я, Степаненко Саша, родился в 2002 году в небольшой деревеньке Остролучье. Мой отец, Степаненко Алексей Сергеевич, водитель МТС. Моя мать, Степаненко Наталья Григорьевна, библиотекарша сельской библиотеки. В 1993 году я поступил в первый класс средней школы номер 2. В октябре 1995 года я поступил в музыкальную школу, где учусь играть на баяне. Самое любимое мое занятие – спорт. Несколько лет я занимал второе место на областных соревнованиях по легкой атлетике. В данный момент учусь в 10 классе. 12 мая 2020 года. Подпись Степаненко А. Проверьте себя. Разговорные слова «библиотекарша», «небольшая деревушка». Нет названий средней школы. Подпись должна быть справа. Не указано отчество автора автобиографии. Нет числа и месяца рождения. Ребята, опираясь на структуру автобиографии, составьте свою. Следующая структура. Наименование документа автобиография, фамилия, имя, отчество, дата рождения, сведения об образовании, наименование учебного заведения, период учебы, краткие сведения о составе семьи, родителях и ближайших родственниках, фамилия, имя, отчество, дата рождения, место работы, учебы, адрес проживания, дата написания автобиографии и подпись автора. У вас должно было получиться так. Автобиография. Я, Бижанов Ади Алибекович, родился 23 сентября 2005 года в поселке Джусалы Кызылординской области. Состав семьи. Отец Бижанов Алибек Дусымович, частный предприниматель, 1968 года рождения. Мать Бижанова Айзахан Жумашевна, учитель начальных классов, 1970 года рождения. Сестра Бижанова Амина Алибековна, ученица 10 класса школы номер 159, 2002 года рождения. С 2012 года и по настоящее время учусь в школе номер 159 в 8 классе в городе Алматы. Увлекаюсь спортом, посещаю школьную секцию по футболу, принимаю участие в школьных и районных олимпиадах. 17 сентября 2018 года. Бижанов А. Итак, ребята, сегодня мы узнали, что такое деловые бумаги, как составлять деловой документ, определять стилистические и языковые особенности официально-делового стиля и писать автобиографию. Всего доброго, до свидания.
Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы 7-ші сыныпта өткен алгебра курсын қайталау. Бүгінгі сабақта сіздер алгебралық бөлшектерге амалдар қолдануды еске түсіресіздер. Алдымен жай бөлшектерге амалдар қолдануды бір қайталап өтейік. 3-тен 1 азайтылған 4-тен 1. Жай бөлшектерді бір-біріне қосу үшін немесе азайту үшін біз оларға ортақ бөлім қолданатын едік. Бұл жерде ортақ бөлім 3 пен 4-тің көбейтіндісі, яғни 12. 3 пен 4 толықтауыш көбейтіштері. Сөйтіп 4 көбейту 1, 4 болады, 3 көбейтілген 1, 3 болады, 4 азайтылған 3, 1 шығады. Яғни 5-ші сыныптан бері біз бұндай бөлшектермен амал орындауды жақсы білеміз. Не үшін барлығын ашып жазып жатырмыз, өйткені мынандай мысал берілсе, бұл енді алгебралық бөлшек. Өйткені бөлшектің құрамында айнымалы жазылған. Яғни көріп тұрсыздар, x айнымалысы. Бірінші бөлшек 1 бөлінген x минус 3, азайтылған 1 бөлінген x қосылған 3. Алдыңғы жай бөлшектерде амалдарды қалай орындасақ, дәл сол амалдарды осы алгебралық бөлшектерге қайталайық. Яғни бірінші ортақ бөлім. Ортақ бөлім 2 бөлшектің бөлімдерінің көбейтіндісі болады. Яғни x минус 3 пен x плюс 3-тің көбейтіндісі. Бірінші бөлшектің алымына x плюс 3-тен, екінші бөлшекке x минус 3-тен береміз. Сөйтіп x плюс 3-ті бірге көбейтеміз x плюс 3, x минус 3-ті бірге көбейткенде x минус 3 шығады. Бірақ өте мұқият болыңыздар, көп деген оқушылардың жіберетін қатесі. Бөлшектің алдында тұрған минус таңбасы бөлшектің алымындағы барлық таңбаларды қарама-қарсыға өзгертеді. Яғни, бірді x минус 3-ға көбейтсек, x минус 3 шығады, бірақ мына минусты қолданған кезде минус x плюс 3 пайда болады. Бұл жерде минус x пен плюс x-ті өзара жойып жіберсек, 3-ке 3 қосылған кезде 6 шығады. Ал бөлімінде a минус b, a плюс b формуласын қолданып, a квадрат минус b квадрат, яғни x квадрат минус 9 деген өрнекке жетеміз. Ал енді мына бөлшектерге амалдар қолданайық. Бұл жерде 3 бөлшек тұр, алдымен ортақ бөлім. Қысқаша көбейту формуласын еске түсірейік. A квадрат азайтылған B квадрат, яғни квадраттардың айырма. Бұл жерде X квадрат азайту 4, мына 4 ол 2-нің квадраты. Яғни X квадрат азайтылған 2-нің квадратын біз X азайту 2, X қосу 2 деп 2 жақшаға жіктеп көрсете аламыз. Ал енді көршілес бөлшектерге қарасаңыз, алдыңғы бөлшекте x қосу 2-нің квадраты, соңғы бөлшекте x азайту 2-нің квадраты. Ал ортаңғысында біз x азайту 2 мен x қосу 2-нің көбейтіндісі дедік. Олай болса, ортақ бөлім бізде x қосылған 2-нің квадраты көбейтілген x азайтылған 2-нің квадраты болады. Яғни қараңыздар, мына 3 бөлшектің 3-үін де қайталап жаздық, бірақ бұл ретте әр қайсының бөлімдері бірдей. Мына x квадрат азайту 4, ол x минус 2 мен x плюс 2 көбейтіндісі. Сыртында квадраты да тұр. Олай болса, ортақ бөлімге келтірдік. Енді толықтауыш көбейтіштерін табамыз. Бірінші бөлшектің алымына x минус 2-нің квадратын көбейттік. Екінші бөлшекке x минус 2 мен x плюс 2-ні көбейттік. Яғни x квадрат азайтылған 4 шықты. Ал үшінші бөлшекті x плюс 2-нің квадратына көбейттік алымын. Енді бір бөлшек сызығын салып, бөлімді бір-ақ рет жазайық, алымдарды жинақтайық. Бұл жерде a минус b-ның квадратын ашып өтсеңіз, x квадрат азайтылған 4x қосу 4 шығады. Жақшаны жазбасақ та болады әрине. Мына жерде минус таңбасы қойылды, 2 көбейтілген x квадрат азайтылған 4, және қосу x қосылған 2-нің квадраты, x квадрат қосу 4x қосу 4. Бұл жерде де қосу таңбасынан жақшаны алып тастауға болады, өйткені жақшаның ішіндегі таңбалар өзгермейді. Яғни жақшалар ашылған кезде, жаңағыда айтқандай, бірінші жақшаның ішіндегі өрнек сол күйінше қалады, соңғы жақшаның ішіндегі өрнекті сол күйінше қалады. Ал мына ортадағы екі көбейткішке қараңыз, мына 2-нің алдында минус таңбасы тұр. Демек, бұл 2-ні жақшаның ішіндегі әр мүшеге жеке көбейткен кезде таңбалар қарама-қарсы өзгереді. Яғни минус 2x квадрат минус пен минус плюс 8-ді береді. Ал енді ұқсас мүшелерін біріктірейік. Яғни, қараңыздар, алымда x квадрат қосылған x квадрат. Бұл 2x квадрат. Және мына жерде минус 2x квадрат тұр. Ой болса, 2x квадрат пен минус 2x квадрат өзара жойылады. Ал енді минус 4x пен плюс 4x-ті дәл сол секілді. Екі өрнек бірдей, таңбалары қарама-қарсы. Демек, олар қосып жіберген 0 деп береді, немесе өзара жойылады. Не қалды? Бізде 4 қосу 4, 8 қосылған 8, 16 шығады. Яғни 16 бөлінген
x квадрат минус 4-тің жашан сыртынан квадраты. Мына бөлшекке қараңыздар. Бұл жерде теріс таңбалы көрсеткіш тұр. Яғни дәрежеде минус таңбалы сан тұр. А-ның минус 2 дәрежесі, А-ның минус 1 дәрежесі деген өрнектер жазылған. Біз дәреженің қасиетін, яғни теріс таңбалы көрсеткіш болғанда не істейтін едік? А-ның минус n дәрежесі 1 бөлінген А-ның плюс n дәрежесіне келтіреміз. Яғни алғашқы орындағы А-ның минус 2 дәрежесі 1 бөлінген а квадрат болады. Яғни мына А-ның минус 2 дәрежесін 1 бөлінген а квадрат десек, b кубқа көбейтілгенде b куб бөлінген а квадрат болады. Және оның алдында тұрған А-ны да бөлшегі а квадрат болатын, яғни бөлімі а квадрат болатын бөлшекке әкелдік. Өйткені ортақ бөлім бірдей болсын деп. А кубты а квадратқа бөлсеңіз, шынымен де мына а шығады. Одан кейін мына жердегі А-ның минус 1 дәрежесін 1 бөлу а дедік, b-ға көбейтіп b бөлу а болып кетті. Сөйтіп 1 азайту b бөлу а-ның квадратын аштық. Яғни 1 азайтылған 2 еселенген b бөлу а қосылған b бөлу а-ның квадраты. Және а-ның минус 1 дәрежесі жаңағы айтқандай 1 бөлінген а болып, мына b-ға көбейтіліп b бөлінген а түріне келді. Ал енді мына жерде минус 2 мәрте b бөлінген а және плюс 1 рет b бөлінген а. Демек 1 b бөлінген а мына минус 2 b бөлінген а-дан азайтылады. Яғни минус b бөлінген а қалады. Мына 1-ді біз а квадрат бөлу а квадрат деп жазайық. B бөлу а-ны а b бөлу а квадрат дейік. Яғни бөлшектің алымын да бөлімін да а-ға көбейтіп жібердік. Неліктен бізге бөлімге а квадрат деген өрнек керек. А-дан а квадрат шығару үшін оны а-ға көбейттік. Демек алымды да а-ға көбейттік. Және де мына бөлшекті квадраттаған кезде алым да бөлім де жеке-жеке квадратталады. Яғни b квадрат бөлінген а квадрат. Енді қараңыздар, мына 3 бөлшектің 3-уінің де бөлімі а квадрат болғандықтан, оларды ортақ бөлім ретінде бір рет жазып, алымдарды сол күйінше қалдырамыз. Яғни, а квадрат минус а қосылған б квадратты бір алымға жинақтап жазамыз. Ал енді бөлшек, бөлу, бөлшек. Бөлшекті бөлшекке бөлген кезде, біз мына алғашқы алымда тұрған бөлшекті сол күйінше жазамыз, бөлуді көбейтуге ауыстырып, келесі бөлімдегі бөлшектің алым мен бөлімін орналастырамыз. Яғни а квадрат алымға шығады, мына өрнек бөлімге шығады. Екі бөлшекті бір-біріне көбейтіп, бір бөлшекке жаздық. Ал енді бұл жерде а квадрат пен а квадратты бірден қысқартып жіберсек болады. Және қысқаша көбейту формуласы бойынша а куб қосылған б куб, а қосу б және а квадрат азайту а б қосу б квадрат деп екі жақшаның, яғни көбейшіктерге жіктеледі. Бұл жерде мына жақшадағы өрнек пен бөлшектің бөліміндегі өрнек бірдей екенін көріп тұрсыздар. Демек олар қысқарады. Яғни бізде тек а плюс б қалады. Мына бөлшекке қараңыздар. Бір көзбен қараған кезде бұл бірден қысқаратын бір бөлшекке ұқсамайды. Немесе бір қысқаша көбейту формуласына да келмейтін секілді. Бұл жерде біз бөлшектің бөлімін де алымын да жіктей алмайтын сияқтымыз. Бірақ жіктеуге әкелу үшін мынандай түрге келтірейік. Яғни бөлім сол күйінше қалды. Алымдағы x квадратты 2x квадрат азайту x квадрат деп көрсеттік. Шынымен де 2x квадраттан x квадратты азайтсақ, жай ғана x квадрат қалады. Яғни мына алым мен алғашқы берілген алым олар бір-бірімен бірдей. Енді қараңыздар, бұдан біз не ұтамыз? Мына алғашқы 3 мүше, алымда тұрған алғашқы 3 мүше x-тің 4 дәрежесі қосылған 2x квадрат қосылған 1. Біз бұны x квадрат қосылған 1-дің квадраты деп көрсете аламыз. Өйткені а қосу b-ның квадраты, қысқаша көбейту формуласы бойынша, а квадрат қосу 2ab қосу b квадратқа тең. Минус x квадрат сол күйінше тұр. Ал енді бұл жерден не көруіміз керек? Бұл жерден біз квадраттардың айырымы, яғни а квадрат азайту b квадрат қысқаша көбейту формуласын көруіміз керек. А квадрат дегеніміз бізде x квадрат қосылған 1-дің квадраты, яғни а-ның орнында x квадрат қосу 1 тұр, және b квадрат ол x-тің квадраты, яғни b-ның орнында x тұр. Демек, бұл бізде мынандай екі жақшаға жіктеледі. А азайту b, а қосу b деп. Яғни x квадрат қосылған 1-ден азайтылған x және x квадрат қосу 1 қосылған x деп. Міне, екінші жақшада x квадрат қосу 1 азайту x тұр. Енді бөлімін сол күйінше көшіріп жазамыз.
Мына жақшаға қараңыз. X квадрат, стандарт түрге келтірейік. Қосу X, сосын қосу 1 десек, мына бөлімен 1-дей болады. Демек, олар бір-бірімен қысқарады. Олай болса, бізде X квадрат азайту X қосу 1 өрнегі қалады. Бұл мына өрнектің жауабы. Мына мысал қараңыздар. Бұл жерде, егер жақшаларды бір-біріне көбейтетін болсақ, X квадратты X квадратты көбейткенде, X-тің 4 дәрежесі деген көп мүше пайда болады. Олай қиындатып қажет емес. Мұқият әр жақшаның ішіндегі өрнектерге қарап шықсаңыздар, X квадрат қосу X, X квадрат қосу X деген бірдей бір екі мүшелер тұр. Сол X квадрат қосу X-ті жаңа айнымалы, я, мысалы Т деп белгілеп алайық. Сол кезде X квадрат қосу X-тің орнына Т-ні қойып көшіріп жазамыз өрнекті. Т азайту 3, Т азайту 4, Т азайту 3 және Т азайту 1 болады. Сыртындағы минус 2 мен плюс 1 сол күйінше тұра береді. Бір ескерту. Оқушылар мынандай бір бірдей өрнектерді көрген кезде бірден қысқартып жіберісі келіп жатады. Т-3 пен Т-3-ті. Бұл жағдайда олай жасауға болмайды. Өйткені алымда және бөлімде барлық жерде көбейтіштер емес. Мына екі жақшадан кейін азайту 2, мына екі жақшадан кейін қосу 1 тұр. Бұндай жағдайда біз өрнектерді қысқарта алмаймыз. Не істейміз? Жақшаларды ашамыз. Яғни Т-ны Т-ға көбейтеміз, Т квадрат минус 3-ті және минус 4-ті қосу 12. Минус 3 мен минус 4-ті көбейтсек, плюс 12 шығады. Минус 2-ні жазып қоямыз. Дәл сол секілді бөлімдегі де екі жақшаны бір-біріне көбейтіп жібереміз. Енді ұқсас мүшелерін келтірейік. Яғни минус 3-ті мен минус 4-тіні жинақтасақ минус 7-ті шығады. Минус 2 мен плюс 12 плюс 10-ді береді. Мына жерде минус 3-ті мен минус-ті минус 4 болса, минус 4-ті және плюс 3 плюс 1 плюс 4-ті береді. Ал енді бөлшектің бөлімінде бізде Т азайту 2-нің квадраты тұр. Бұл қысқаша көбейту формуласы. А квадрат азайту 2АБ қосу Б квадрат. Бұл А азайтылған Б-ның квадраты. Яғни Т азайту 2-нің квадраты. Демек, бөлім Т азайту 2 түріне келсе, алымды да Т азайту 2 түріне келемеді болжаймыз. Немесе, мына минус 7-тіні, минус 2-ті, минус 5-ті деп топтастырсақ, онда біз жақшылардың ұқсас мүшелерін жақшаның сыртына шығару арқылы осындай екі көбейтішке келеміз. Бұл жерде Т-2 мен бөлімдегі Т-2-нің біреуі қысқарып кетеді. Өйткені квадрат бұл Т-2-нің өзіне екі рет көбейту. Біреуі қысқарады, біреуі қалады. Сонда Т азайту 5, Т азайту 2 қалады. Енді Т-ның орнына қайтадан X квадрат қосу X-ті әкелейік. Сол кезде X квадрат қосу X азайту 5 және X квадрат қосу X азайту 2 түріне жетеміз. Ары қарай бұл екі өрнек бір-бірімен қысқармайды. Сондықтан жауап ретінде қалдырамыз. Құрметті оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгін біз сіздермен алгебралық өрнектерді еске алып, бірнеше мысалдарды қарастырдық. Баршаңызға пайдалы білім тілейміз. Келесі кездескенше. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз – қосылыстар формуласын құрастыру. Алдыңғы сабақтан білетініміз – атомдар электрондарды қабылдай, немесе жоғалта алатынын, және соның нәтижесінде иондар түзілетінін білеміз. Ал бүгінгі сабақта нөлдік қосынды әдісімен қосылыстардың формуласын құрастыруды үйренеміз. Атомдар электрондарды беріп, немесе қосып алған кезде иондарға айналады. Яғни, иондар бір-бірімен қосылып, химиялық қосылыс түзеді. Химиялық қосылыстардың формуласын валенттілік арқылы құрастыруды сіздер 7-ші сыныптан білесіздер. Ал бүгін нөлдік қосынды әдісі арқылы формулаларды құрастыруды үйренеміз. Нөлдік қосынды әдісі тотығу дәрежелері арқылы жүзеге асырылады. Сондықтан тотығу дәрежесі не екендігімен танысайық. Алдыңғы сабақта
Атомдар электрондарын беріп, немесе электрондарды қабылдап, иондарға айналатынын қарастырдық. Сол түзілген иондардың шартты заряды тотығу дәрежесі деп аталады. Тотығу дәрежесі валенттілікке тең болады. Мысалы, осы жерде бірнеше элементтердің валенттіліктері келтірілген. Жалпы валенттілік тұрақты және ауыспалы болатындығы сіздерге белгілі. Мысалы, бірінші және екінші топтың негізгі топша элементтері және үшінші топтағы алюминий тұрақты валенттіліктерді көрсетеді. Бірінші топтың негізгі топша элементтері тұрақты 1, екінші топтағы элементтер 2, ал алюминий тұрақты 3 деген валенттілікті көрсетеді. Ал басқа элементтер ауыспалы валенттіліктерді көрсетеді. Атом электрондарын берсе, оң тотығу дәрежесіне, ал электрондарды қосып алса, теріс тотығу дәрежелеріне ие болады. Мысалы, кальций атомы өз электронын беріп-жіберіп, оң тотығу дәрежесінде, ал хлор электронды қосып алып, теріс тотығу дәрежесін көрсетіп тұр. Ең жиі кездесетін элементтердің тотығу дәрежелері мына слайдта көрсетілген. Мысалы, сутек. Сутек металдармен қосылған кезде минус 1, ал басқа кезде плюс 1 деген тотығу дәрежесін көрсетеді. Оттек барлық қосылыстарда минус 2, тек қана фтормен қосылысында плюс 2, пероксидтерде минус 1 деген тотығу дәрежесін көрсетеді. Одан басқа бірінші топтағы элементтер плюс 1, екінші топтағы элементтер плюс 2, сонымен қатар мырыш плюс 2, алюминий плюс 3 деген тотығу дәрежелерін көрсетеді. Көміртек минус 4-тен плюс 4-ке дейінгі тотығу дәрежелерін көрсетеді. Одан басқа азоттың, фтордың және басқа да элементтердің тотығу дәрежелері осы жерде көрсетілген. Тотығу дәрежесі 0-ге тең болатын жағдайлар. Бейтарап атом 0 деген тотығу дәрежесін көрсетеді. Яғни, одан бөлек жай заттар 0 деген тотығу дәрежесіне ие. Мысалы, О2, H2, натрий, феррум, хлор 2 болған жағдайда осы қосылыстардың тотығу дәрежелері 0 болады. Екінші, күрделі заттардың, яғни атомдардың тотығу дәрежелерінің қосындысы 0-ге тең. Кальций оксидінің тотығу дәрежесі 0, барий оксидінің тотығу дәрежесі 0. Себебі, осы жердегі кальций мен оттектің тотығу дәрежелері және атом сандарының көбейтіндісінің қосындысы 0-ге тең болады. Мысал ретінде, сутек пен оттектен тұратын қосылысты алып, оның формуласын анықтап көрейік. Сутектің валенттілігі 1-ге тең, ал оттектің валенттілігі 2-ге тең. Осы мәндерді оттек пен сутек таңбаларының жоғарғы жағына жазамыз. Содан соң, олардың орындарын алмастырамыз да, сәйкес элемент таңбасынан кейін индекс ретінде жазамыз. Индексте бір саны жазылмайды деп келісілген. Фосфор мен сутектен тұратын басқа қосылыстың формуласын анықтайық. Әрбір элементтің валенттілігін сәйкес элемент таңбасының жоғарғы жағына жазамыз. Содан соң, олардың орындарын алмастырамыз да, сәйкес элемент таңбасынан кейін индекс ретінде жазамыз. Осылайша, қосылыстың қортқы формуласын алдық. Енді оттек пен магниден тұратын басқа қосылыстың формуласын анықтап көрейік. Магний мен оттектің таңбаларын жазамыз. Егер берілген қосылыс металл мен биметалдан тұрса, метал таңбасы әрқашан бірінші жазылатындығын айта кеткен жөн. Периодтық кестеден осы элементтердің валенттіліктерін анықтаймыз. Анықталған мәндерді сәйкес элемент таңбаларының жоғарғы жағына жазамыз. Содан соң, олардың орындарын алмастырып, сәйкес элемент таңбаларынан кейін индекс ретінде жазамыз. Егер атомдар санын көрсететін индекстер бірдей болса, оларды жазбайды. Осылайша, біз магний оксидінің формуласын анықтадық. Екі элементтен тұратын қосылыстар бинарлы қосылыстар деп аталады. Бинарлы қосылыстар металдар мен биметалдардан немесе биметалдар мен биметалдардан тұруы мүмкін. Металдар мен биметалдардан тұратын қосылыстардың химиялық формулаларын құрастырудың алгоритмін қарастырып көрейік. Бірінші, элементтердің таңбалары тізбектеп жазылады. Алюминий оксидінің формуласын жазатын болсақ, бірінші алюминий, яғни металдың таңбасы, екінші оттектің таңбасы жазылады. Екінші, әр элементтің иондарының зарядтары жазылады.
алюминий плюс 3, оттек минус 2 деген тотығу дәрежесін көрсетеді. Үшінші, элементтерден кейін 0-ді қосынды алынатындай индекстерді қоямыз. Ол дегеніміз алюминий мен оттектің индекстері, яғни атом сандары белгісіз. Сондықтан X және Y-те белгілеп алсақ, осы жерде 3 пен X-ті көбейтіп, және оттектің тотығу дәрежесімен атом санын көбейтіп, бір-біріне қосқан кезде 0 алынатын сандарды табуымыз керек. Математикалық жолмен шешетін болсақ, 3X-2Y тең 0, және X ретінде 2-ні, Y ретінде 3-ті алсақ, екі санның қосындысы 0-ге тең болады. Және қосылысының формуласы алюминий 2, О 3 болып шығады. Келесі, бейметалдар мен бейметалдардан тұратын қосылыстардың формулаларын құрастырудың алгоритмі. Дәл сол ретпен бірінші элементтердің таңбалары жазылады. Мысалы, судың немесе сутек оксидінің формуласын құрастыратын болсақ, бірінші электртерістілігі төмен бейметал жазылады, яғни сутек, екінші оттек жазылады. Екінші, әр элементтің иондарының заряды, яғни сутектің заряды плюс 1, оттектің заряды минус 2 жазылады. Үшінші, 0-дік қосынды алынатындай индекстер қою. Тағы да математикалық жолмен есептейтін болсақ, индекстер сутектің индексі 2, оттектің индексі 1. 1 шарты түрде жазылмайды. Сонда судың немесе сутек оксидінің формуласы H2O болады. Осы мәліметтер бойынша келесі тапсырманы орындап көрейік. Бірінші тапсырма. 0-дік қосынды әдісімен келесі қосылыстардың формуласын құрастырыңыз. Бірінші кальций хлориді, екінші фосфордың 5 валентті оксиді. Ендеше оқушылар жауабын қарап көрейік. Жауабы кальций хлоридінің формуласы кальций хлор 2, фосфордың 5 валентті оксидінің формуласы P2O5 болады. Осы жерде 0-ді қосынды әдісі келтірілген. Яғни кальцийдің тотығу дәрежесі мен оның индексі немесе атом санының көбейтіндісі және хлордың тотығу дәрежесі мен оның индексінің көбейтіндісінің екі санының қосындысы 0 болу керек. Ол үшін X пен Y-ті математикалық жолмен есептейміз. Яғни 2-ні 1-ге көбейтіп, 2-ні азайтқан кезде 0 болады. Формула осы жерден шығады. Келесі фосфор оксидінің формуласын табу дәл солай. X пен Y-ті белгілеп аламыз. 5 пен x-тің көбейтіндісі, 2 мен y-тің көбейтіндісі, яғни 2 сандар қарай қосқан кезде 0 болатын сандар. X 2-ге, y 5-ке тең болған кезде 2 санның көбейтіндісінің қосындысы осы жерде қосу оттектің тотығу дәрежесі минус болғандықтан үнемі минус болып кетеді. Яғни азайтқан кезде 0 болады. Осымен сабағымызды қорытындылайтын болсақ, бүгінгі сабақта 0-ді қосынды әдісімен формулаларды құрастыруды үйрендік. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!